Ал Франция үкіметі қауіпсіздікті күшейтуге кірісті. Ертең әдеттегідей сары жилет келтіп, тағы да наразылық шеруіне шығады. Қоғамдық тәртіпті қадағалауға 80 мың полицей жұмылдырылады. Осы жылы олардың тең жартысы арнайы формасыз болады. Мақсат елдің тынышын алғандарды кедеріксіз қолға түсіру. Сары жилетке киген топ әдеттегідей ел астанасы Париждің орталығына жиналып наразылық білдіретін болады. Сол себепті қаладағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 5000 полиция қызмет етеді. Француз жандармериясының брондалған техникасы да көшеге шығарылады. Бізді қорқытып көшеге әскер шығарғаны бар болсын. Жаз бойы мәселеміздің барлығын шамамыз жеткенше айттық, бірақ оны тыңдайтын құлақ бар ма? Осындай жүрістен де жалыға декенсің, бірақ біздің белсенділер билікті өзгертпей қоймаймыз дейді. Макрон халықтың даусын тыңдау үшін ұлттық дебат ұйымдастыруға келісім берді. Оның ережесі бойынша жергілікті билік 3 ай бойы елдің мұң зарына құлақ асады. Күні бұрын жүргізілген сауалнама қорытындысы бойынша француздардың тек 40% ғана оған қатысуға ниетті. Қалғаны одан еш нәтиже күтпейді. Ұлттық дебат дегені атығаны, оны президент партиясы ұйымдастырады. Ол деген әншейін көзбояушылық. Оған халық қатыспаса, оны несіне ұлттық дебат айты? Сары желеткелі топ біздің төлем қабілетіміз төмендеп кетті дегенді де айтты, бірақ ол ақылға сыймайды. Бір адамның жеке көзқарасы күллі Франция халқының пікірін білдірмейді. Мұны Италия немесе ақыштағы сияқты саяси шешімге қарсы наразылық деп қарастыру дұрыс болмас. Франциядағы әлеуметтік мәселелерге қатысты ушыққан шиеленістердің салдарынан наразылық білдіру үшін көшеге шыққан 1700-ден астам адам зардап шекті. Жарақат алған полицейлер саны 1000-нан асады. Осындай бассыздықтан соң үкімет жаңа заң қабылдауға мәжбүр болды. Себебі соңғы 7 апта бойы елде тұрақсыздық орнап, жаппай тәртіпсіздіктің салдарынан 7 адам қайтыс болды. Осы жолы наразылық танытушы топ шеру кезінде қандай да бір дүние мүлікті бүлдіретін болса, ол акцияны ұйымдастырушылар есебінен қалыпқа келтіріледі. Бұрын ол жергілікті бюджеттің ақшасынан жөнделетін. Естеріңізге сала кетейік, Францияда жаз бойы болған наразылық акциясына жалпы саны 300 мыңнан аса адам қатысқан. Елдің ірі қалаларында демалыс сайын шеруге шығуды әдетке айналдырған олар бастапқыда бензиннің бағасын сылтау еткен, кейін Макронды биліктен тайдырудың амалына кірісті. Әлия Текенова, Атамекен, Бизнес арнасы.